Ассалаумағалейкум қазақ елі. Менің есімім Ризабек. Бүгін сіздерге Иса Байзаковтың Құралай сұлу поэмасын орындаймын. Осы каналға жазылып, тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Ойласаң өткен күнді айтады жыр, тыңдасаң естіледі бір терең сыр. Ой өліп өмір сөніп көп соғылған суреті өткендердің алдында тұр. Толқыны бұл өмірдің талай тұрған, көп жанды алдап соғып зарландырған. Аяған дерт өмірдің пендесі жоқ, жас демей, кәрі демей, торын құрған. Біреудің күшін алып үмітін кескен, біреудің жүрегін жеп қанын ішкен. Жет алмай талай асық мұратына, қара күн қан жамылып басқа түскен. Естісем сондайлардың мұң мен зарын, менің де қозғалады қапаларым. Ортақпын қайғылының қайғысына, үн қосып күңірену болған барым. Қазақтың есім ханы болған кезде, жау жорық жапан түзге толған кезде, ондай атты бір әділ би, ұруы ойбас қыпшақ орта жүзде. Ол кезде шудың бойын қазақ алған, неше жыл сол алапты мекен қылған. Оңтүстік Қамсақтының жағасында қалыпты Монтекеңнің аулы болған. Монтайды елі қадір қылады екен, айтқанын өнеге деп оғады екен. Ер өліп ел күйзелген іс болса да, Монтекем жөндесін деп тұрады екен. Ер құнын екі ауыз сөзбен айтып, Монтекең іс жүйесін табады екен. Сырт елмен тартысқанда табан аумай, тендігін әділ сабаз алады екен. Әр елдің Монтекеңдей ағасы жоқ, болса да ондай үздік бағасы жоқ. Жалғыз ақ ел мен ердің ойлайтыны, өзі өлсе Монтекеңнің баласы жоқ. Сол күнде 74-те бидің жасы, қуантып етек тартар жоқ баласы. Пұшпағы қанамаған бәйбішенің, қайғысыз күн өткізер жоқ шарасы. Тоқалдан жалғыз туған қайыр келді, би түгіл қуантып ет барлық елді. Бір тойда диуананың тілі тиіп, күнінде құлыншақтай одақ өлді. Монтекең сол өлгілі сөздің қалды, ортақ боп бұл қайғыға ел сандалды. Жиылып жақсылары ел жұртының, ас беріп бат оқысып аза салды. Ер үшін ел қайғыда содан болай, жұбатуға Монтекеңді сөз таба алмай. Шешенің ортақ алып отырды жұрт, ешбірі қол айта алып үндей алмай.
Қабақты қара торы ұзын бойлы, кірпікті бурыл сақал терең ойлы, бұрылып үлкен мұрын ойлы түспен халқына бір жағалап қарап қойды. Әрбері ойға кетіп отырды жай, жұрт күтті не дейді деп қимылдамай. Күрсініп жерден басын алды дағы, сөйледі жұртқа қарап содан бұлай. Уа жұртым қайғырмайық бір жас үшін, жазмыштың сөгеміз бе еткен ісін. Ер туса елден тумақ, елді тіле, елсізден ер тумақ па білмеймісің? Ер туып жоқ елді бар қылмайды, ел болса ер туғызбай тұра алмайды. Тұсында әр заманның бір сыр құлтай, ұқсаңдар ата сөзі жай қалмайды. Құланның күйі болар ма, өз тобынан бөлінсе батырдың-дағы жанар ма, қара басын қайғырса биде әділдік болар ма? Бәйек болып халқына ел қорғаған жастардың бәрінде ұлым демей ме? Мейлің мырза, мейлің құл, бұқарасы болған сон бәрінің қамын жемей ме? Жақсы туса халқымнан, барма менің арманым, айрылмасам салтымнан, о да менің оңғаным. Қартайғанда басқан ой, қара бастың қам емес, көңілді серпіп ашпас ой, мұңдана беру сән емес, қамсыз қайғы қапалық, о да ақылдың заң емес. Армансыз адам көрмедім, осы жасқа келгенше, мұңсыз ешкім көрмедім, қартайып отым сөнгенше. Арманы жоқ ер көрсем, арымастай болар ем, азбайтын тату ел көрсем, тұғырға қайта қонар ем. Монтекең осын айтып қалды тоқтап, күрсініп қатты деммен күнін жоқтап. Бір жігіт босағадан түрегеліп, сөйледі биге қарап сөзді нықтап. Қажытпау жұртыңызды тілегіңіз, шын сүйген ұлтыңызды жүрегіңіз. Көлдегі көгілдірдей қақа жанға, қамығып жас кеткен соң жүдедік біз. Тағдырдың жазмышына көнгеннен соң, сіздің мауық басылуын тіледік біз. Армансыз адам көрдім бұл дүниеде, айтайын соның жайын іздесеңіз. Бір бай бар шудың бойын мекен қылған, дермиянды тілекте көңілі толған. Армансыз келден бай деп аталады, 18 ұлы 18 ауыл болған. Биекең жігіт сөзін естіп болды, отырған көпшілікте көңілі толды. Бір кезде іздемектей ойға кетіп, Монтекең сұрап қойды жолдағы елді. Бай сол өлкөден таңдап алған, көк мұрын той өзенін мекен қылған. Ол өзен шудан аққан бойыменен, батысқа өлкен өрліп кетеді арман. Өзеннің екі жағы қамысты көл, жайылып екі тарап болады сел. Шашты қыздар атталсын шөп өседі, ат шаптырмал абында жайлаған ел.
Шаңқанда шағалалы құстар ұшып, шуылдап сұқсыр қонған суға түсіп, қызғыш қызық шаукілдек жағын безеп, аққуқа сұңқылдайды үнін қосып. Алыстан көрсеткенде сұлу сағым, күлдіреп көтеріп тұр көлдің бағын. Жан-жағы көк төменің көк майсасы толтырып жана жарған жапырағын. Қара құрт қаптаған мал сонау дала, бықырлап ақтылы қой толған салаң. Шобырып көлден жылқы шығып барат, қиқулап жылқышылар беткей дала. Көк тілі көк алалы төске толған, сарғарын биелері мама болған. Бұлтылдап жұтқын шақтың жұмырындай, жарысып құлын мен тай ойын салған. Өзеннің алқап тасар қабағында, тізілген қалың елдің бер жағында. Қардаяқ 6-7 ақ орда тұр, малы жоқ қотан салған бер жағында. Сырт келде көген шешіп қозы маңырап, қыз қатын бала-шаға улап шулап. Күңіренген кешкі әуезбен үн қосылып, өлкенің кетіп жатыр бойын бұлап. Ортада үлкен ақ үй 8 ғана, түзілген кемшіліксіз сән салтанат. Оюмен әлем іштеп отауларды, торлаған туырлығын неше қабат. Екі үйдің арасында тартқан белдеу, кермеде байлаулы тұр 3-4 бедеу. Тұғырда томағалы бүркіт отыр, қақшытып жем беріп тұр оған біреу. Тақалған үлкен үйге ақ отаудан, сызылып дауыс шығады ән шырқаған. Жуырда келіншегін алып еді, кенжесі келден байдың Еркебайжан. Күмістей ақсақалды қартқа басқан, жас мөлшері 80-нен еркін асқан. Жамылған торғын тоны сүйретіліп, келден тұр үй сыртында қозғалмастан. Сүйеніп таяғын шырқайналып, алысқа жағалатып көзін салып. Бұлдырап кәрі көзді кеш ұялтып, қарайды маңдайына қолын алып. Батуға шетілінген алтын арай, жер астан аспан үстен қарай-қарай. Қоңыр түс ойға түсіп, қабақ жауып, тынышталып келе жатыр дүние солай. От шашып қызыл жібек манайына, нұр төгіп көк жиектің маңдайына. Түсіріп шымылдығын бір заманда, күн сұлу кіріп кетті сарайына. Батыс пен солтүстіктің арасынан келеді салт жолаушы бір-екі адам. Жөн сұрап бір адамнан қарсы жүрді, келдекен көз жіберіп тұрған соған. Өк бойы жерге келіп сәлем берді, қосшыға атын тастап қарсы жүрді. Қол беріп
келдім байға амандасты, көретін күн болды-ау деп сізде ерді. Шырағым қайылсын деді келден, түрлерің жат көрінет шеттен келген. Я баба руым Қыпшақ, атым Монтай, көруге сізді әдейі іздеп келген. Сен бедің Қыпшақтағы әділ Монтай, сыртыңнан тілеуші едім бір көре алмай. Ендеше көріселік кел қарағым, жуасып құшақтасты содан бұлай. Келден мен Монтай бірге аяқ басты, шұбыртып сондарынан ылғи жасты. Кіргенде Ақ Ордаға сәлем беріп, Монтекең бәйбішеге амандасты. Терісін ақ бөкеннің дөстек қылған, ақ киіз оюлатып сырмақ салған. Арқаларын бумалы жүкке сүйіп, отырды екі мейман барып соған. Кеңеспен бір сыпыра уақыт өтті, жататын ауыл үйлер мезгіл жетті. Бірі сөйлеп мақұлдап, бірі тыңдап, бірталай қариялар сөзге кетті. Бір сөздің кезеңімен жанастырып, Монтекең байға бір сөз басып өтті. Бақ мынау бала мынау дәулет еркін, келдекең сізде дарман бар ма депті. Келдекең аз бөгеліп ойға кетіп, Монтайға жауап берді сөзін күтті. Армансыз бұл дүниеде жан бола ма, жеткізген кімді Тәңірі түгел етіп. Таңдамам сіздің арман қандай екен, жасаған жанды бақты бәрін берген. Естіп ем сыртыңыздан армансыз деп, бірінші себебін сол іздеп келген. Тыңдарлық оқиға екен арманыңыз, шер болып жас жеткенше есте жүрген. Елден де ер арманы күшті деген, байланған шеріңіз бар қандай жерден. Ешкімге айтпаушы едім бұл арманды, қайғымен күйдірсем де шыбын жанды. Адам емес, Алла емес, мен кінәлі, өлтірттім жазасы жоқ бір жас жанды. Дүниеден күлмей өттім күлмес қандай, ойласам өкінішім тау басқандай. Кеудемнен арсыз жаным шықпаған сон, тірі жүрмін өмірменен ұнасқандай. Есімнен қалмай жүрген сол өкініш, күңіренемде жылаймын ертеңгі кеш. Күрсініп дертті леппен демін нүрлеп, басын шайқап еттім деді еңбегін еш. Монтайым мейманымсың шын құрметті, саған айтпай кімге айтам қайғы дертті. Сақалын сипап ескі балуан қолмен, ертек қып өткендерін бастап кетті. Дариғай жалын сөнді, кәрлік жетті, дәуренім өңмен түстей өтті кетті. Қуарып таңғартайып жан жүдер деп, жастықта көңіл мұны қашан күтті.
қалды жарық соны қара, талайға түсірді ғой бітпес жара. Келденнің арманына ой жіберіп, менің де жас жүрегім пара-пара. Еліміз тым жауынгер күштеледі, жорықта талайға жол бермеп еді. Бас жеді бір тайпелге ағаларым, ешкімнен туып тосу көрмеп еді. Бір туған 3 ұл бір қыз 4 едік, әкеміз ол уақытта өліп еді. Мен едім 3-еуінің ең кенжесі, 13-ке менің жасым келіп еді. Қалмақтың жортушысын аңдимыз деп, жас қалмай бардық атқа мініп еді. Тамыздың аяқ кезі жаңылмасам, ел көшіп Қаратауға қонып еді. Кемпір шал қатын қалаш елде қалды, күзетке күндегідей даярландық. Түн болды малды ердік, орталыққа бір-бір ат бәрімізде ұстап алдық. Еркекше әйелдерде киініп алған, түнімен аттан түспей ел айналған. Қосылып екеу әрқайсысы, үзілтіп неше түрлі әнге салған. Жым-жырт түнде сызылған сұлу дауыс, жаңғыртып ұйықтап жатқан тауға барған. Жыр толғап қысқа таңды әнмен алдық, ол күнде әдет пе еді-ау қажыпталған. Оянды тас тұйықтаған таудың құсы, сәулемен араласқан жат дыбысы. Шырлады боз торғайы ақ көденін, сарғайып түрілген соң таңның түсі. Албасты жерді басқан қараңғылық, білінбей бара жатыр ептеп жылып. Түрленіп өң мен түстің арасындай, таң туып келе жатыр саңғы болып. Бұлдырап Қаратаудың айналасы, бұқ-бүңгір бұғы қашқан қара тасы. Құшып сүйіп құшақтасып жарымменен, әлі тұр табиғаттың бұлт баласы. Аттарын жіберісті жұрттың бәрі, тарасты үйдейіне ұйықтағалы. Түйе мініп кәрілер жылқы өргізіп, Қаратаудың бауырынан ұзады әрі. Сөйткенше жау шапты деп айғай шықты, дүбірі жер жарғандай тауға соқты. Зырылдауық тартылды кідірместен, кенеттен күтіп едік, ойда жоқты. Жалаң аяқ жалаң бас кетті халық, біреу бақан біреуі сырғалы. Қатын қалаш қалмады тайлы таяқ, елсеңдей соғылысты аттан салып. Біреу құлап біреулер жылап жатыр, ел басына түскен соң заман ақыр. Өгіз түйе мінгендер борсандатып, жаяудан да оза алмай бара жатыр. Деп айқай шыққанда жалаң аяқ, жүгірдім шыбын жанды аямай-ақ.
айдады жылқыға, мен де жеттім, шетінен ұстап қалдым Сұрбикешті. Сұрбикеш бедеу еді, арқар соққан, құстай ұшып шығатын талай топтан. Басқа қылар қайратым болмаған соң, қарусыз тұрып қалдым сонша топтан. Қалың жау тасырлатып кетті қуып, алабын Қаратаудың шаңмен жуып. Оңайлыққа түсетін көрінбейді, байқадым жаудың беті сондай суық. Ауылыма қайта келдім, кешікпей Сұрбикешті ертеп міндім. Ағамның қаруынан қару алып, бұл жауды не болса да қуам дедім. Жалынды жалғыз апам шешемменен, айрылып қаламыз деп тағы сенен. Алдадым ізін біліп қалайын деп, қорлығы өтіп барат өңменімнен. Белімде зырылдауық байлап алған, көк найза тақымында қысып салған. Айбалта 30 оқпен садақталдым, ағамнан артық болып үйде қалған. Жөнелдім жауды қуып сынам бұлай, ел қалды жаяу жалпы шулай. Бұлдырап таңның соңғы сәулесімен, ұшырттым жан талқыда тулай. Күн шықты нұрын шашты әрберден соң, күлдіртіп дүниені жас баладай. Көміліп бұмен бұлтқа Қаратауым, артында қала берді қарай. Жарыстым сардаланың сағымымен, адырдан асып шаптым Қарақурай. Көрініп алдым ұлғи шапқан сайын, ізімді тозан қалды болжай алмай. Сұрбикеш жымырылтып қос құлағын, шақырды шапқан сайын аруағын. Тер шығып тебінгіден алғаннан соң, түсірді бірақ жерге төрт аяғын. Екпінді алдымнан жел, артымнан шаң, шабысы жануардың қалдырды таң. Көзімнен жас шығарды қызған сайын, құс жетпес қоса шауып тоқтатпастан. Көрінді жаудың шаны будақ, аралас бұлтты тозан шумен шумақ. Жылқыны тасқып айдап тобын жазбай, масатпен кетіп барат маңдай қалмақ. Ағыздың алдын орай тез жетем деп, жалғызды елемейді кісі екен деп. Алдына еркін шығып алған кезде, қатайтып зырылдауықты алдым жөндеп. Жылқыға қарсы ұмтылдым тоқтай алмай, қиқулап зырылдатып салдым айғай. Кейін шауып жөнелді үріккен жылқы, қалмақтың қайырғанын елең қылмай. Жылқыға араласып кеттім кіріп, шауып жүр қалмақтарда қайтар алмай. Шаң жұтып шомылдырдым шаң көзімді,
қызу мен өлім барын еске де алмай. Лап қойды маған қарай барлық қалмақ, қамалап қуып жетіп ұстап алмақ. Жалындай жалтырады жел үрлеген, сұр бикеш жеткізбеді оған бірақ. Айғаймен шаң жарысып көтерілген, қауіп жоқ қуса дәлі маған келген. Ойнап қуып жүргенде қалмақ сірә, қызығыма қуанам жеткізбеген. Бұлтылдап шортан қуған шабақ қақсап, талайынан құтылдым едірендеген. Жөнелдім бір алаңмен шыға шауып, ойым жоқ жау еркімді берем деген. Қарағас қатты қалбағайлы қара қалмақ, көлденен тұра қалды маған қарап. Жантайып садағымен тартайын деп шіреніп енді атқалы тұрсы қалап. Дене шошып жан қорқып тітреп кетті, балдырған жас үмітке қауіп жетті. Жалғыз апам жылаған өлесін деп шешемнің сөзі деске түсіп кетті. Жалын құша жалтардым үлгермедім, бедеудің сағағынан оқ сарт етті. Омақата жығылды жерге барып, жазмыш қылыш ойнатты, жұмыс бітті. Үш томалап анадай барып түстім, шан үстімде қуанып бұрқ-бұрқ еттім. Тұра сала садақпен екі-үш тарттым, тобына толғауы жоқ, оғым жетті. Жығылды бір-екеуі қалбан ойнап, қалғаны қаптап кетті дулап қайнап. Енді қару қылуға келмей қалды, түсе-түсе жүгіріп алды байлап. Теңге танып еліне алып кетті, 11 күнде еліне барып жетті.